Талғар жоғарғы медициналық колледжінің 102 ETOS тобы студенттері оқуға құштар жобасы аясында біздің тақырыбымыз оқуға құштар адам табысты адам. Джордж Клисон павильондағы ең бай адам туралы кітап айтылған, оны дегеніміз мақтайтындар аз. Сонымен қатар Клисонның өзі дегеніміз, өзінің кітабын дегеніміз даңқын шығарған. Сонымен қатар оны дегеніміз түсіну және оларды оқу оңай тиімді болады. Сонымен қатар ханның дегеніміз бір ауыз сөзін жерге тастамай халықтарға тегін дәріс үйретеді. Бай болу үшін жеті ережені білу керек. Білгіңіз келсе кітапты алып оқыңыз. Сонымен қатар табысқа апаратын жолдың есігін ашыңыз. Джон Кэхо, ақша табыс және сіз бұл кітап атайып тұрғандай табыс туралы және сіз туралы. Аталмыш кітапта өмірде табысқа жету және өзіңді дамыту туралы өмірде маңызды екенін түсіндіреді. Және бизнесте психологиялық ойларды жетілдіру туралы айтады. Және бизнесті қалай бастау керек туралы толық түсіндіріп айтады. Сіз бизнесті қалай бастар едіңіз? Сіздің ойыңызда қызық. Бизнесін доқтарыңыз атты кітап авторы Алла Милютина 25 жылдан астам уақыт аудитор болып істеген. Ол кеңес одағы ыдырағаннан кейін 1991 жылдан бастап көптеген кәсіпкерлердің кәсібіне араша түсіп құтқарып қалған. Өйткені ол кәсіпкерлер қаражатты қалай дұрыс жұмсау керек және де қалай дұрыс қолдану керектігін білмеген. Сондықтан осы кітапты оқу көптеген кәсібі барларға, дағдарысқа кәсіптері ұшыраған кәсіпкерлерге оқуға өте пайдалы. Отсуалес, бай және ұлы болу өлімі құпия неден басталды? Бұл кітапта бай болудың қарапайым негіздері туралы айтылады. Бұл кітап сіздерді алдымен бай болуға, байлыққа әріс, одан кейін барып өзгеге ақыл айтуға үйретеді. Кітап шағын ғана, өмірден алған тәжірибелерге толы. Сіз кітапты қалай қолданамын деп көп ойланбайсыз, бірден іске кірісе аласыз. Сондықтан сіздерді осы кітапты оқуға шақырамыз. Алғашқы миллионым, твой первый миллион Джеймс Маккера. Бұл миллионды табуын табамыз-ау, ал оны сақтап қалудың жолы қандай? Бұны жасөспірімдерге оқуға беру керек. Өйткені Америкалық Biz Kids білім беру жобасы арнайы балаларға әзірлеген. Қазіргі таңда өте өзекті тақырып деп ойлаймыз. Қаржылық сауат әліппесі Владимир Авдинин. Қаржылық сауат жайлы егжей-тегжейлі түсіндірілген кітап. Кітаптың қаншалықты керек, қаншалықты маңызды екені де айтылады. Тіпті осы кітапты оқып шыққаннан кейін сауаты жоқ адамдар түптің түбінде кедей күй кешеді, ал сауаты бар адамдар одан әрі байи түседі деген тоқтамға келесіз.